Ortada Элемент Семей, Шығыс Қазақстан облысы. Жалпы достар, Шығыс Қазақстандықтар ертегіні көп естиді. Сондықтан Шығыс ертегісін қоюды шештік. Сонымен Аладин ертегісі, бір қызығы, Аладиннің бойында қазақтың қаны бар екен. Ерте болғанда қалай, бай Khonur Қазақстандықы болған кезде, шымкенттіктер Шымкентте ғана жүрген кезде, Khrapunov Қазақстанда жүрген кезде, Ақжол партиясында жеңіске деген үміт бар кезде, жалпы айтқанда ертеде бойында қазақтың қаны бар, Aladin Бақытжанұлы деген жігіт өмір сүріпті. Ұрлықшы емеспіз біз. Ұрлақшы емеспіз деймін. Ұрлаған жоқпын мен сендердің ақшыларыңды. Маймыл алды оны. Бізде ақша бар. Енді кәрі тамаққа тойып алам да саған 2 банан алып берем. Банан? Тағы да банан ба? Тойдым мен банандарыны. Менде сен секілді нан, ет, қазы жегім келеді ғой. Көтер алмайсың сен ондайды. Жігітім айтып жіберші, алма сататын жерді, ол жерді таба алмадым, сен маған көмектесші. Сол жаққа қарай барасың, сол жерде тұру керек. Сен өз біздің елдің жігіті емес сияқтысың ғой, біз жақта бәрі әндетіп айтады. Біз жақта бәрі плюспен айтады. Сер жігіт, атың кім? Aladin. Танысыңшы бар? Мен өмір қыздармен таныс көрген ғой, қалай танысың? Ялма! Қазір мен саған барлығын айтып тұрмын, артынан қайталады. Талай маймылдарды сындырдық қой. Aladin. Jasmin. Енді қыздарға бір өзің бір құпияңды айт. Мен алқашпын. Қыздарды алдау керек біраз, алдау керек. Мен Человек-паукпын. Кешкен естейтін сұрашып болды. Кешкен естейсің. Aladin, бәрібір екемізден түк шықпайды. Әкем екемізге қарсы болады. Әкем қарсы болса жарты, екеміз бірге бақты болымыз. А? Әкем қарсы болса жарты, екеміз бірге бақты болымыз. Не? Әкем қарсы болса жарты, екеміз бірге бақты боламыз. Мен әкем шақыр жатыр, мен кеттім. Шынымен де, әкесі маған өз қызын бермейді. Өйткені мен кедеймін ғой. Aladin. Уайымдамы, бұл жағдайдың да шешімін табуға болады. Сен сиқырлы лампа туралы естідің ба? Жоқ. Ол кез келген сенің арманыңды орындайды. Оны қалай табамыз? Жүр, мен сені сонда апарам. Маймыл мен Aladin жолға аттанды. Дәл солай екеуі үңгірге барды. Үңгірдің ішінде қазына жатыр. Қазынанын ішінде лампа табады. Жиын шық, біз білеміз, сен ішіндесің. Иә, әміршім, сіздің кез келген үш тілегіңізді орындауға дайынмын. Бірінші арманды мен айтайыншы. Орындалды. Біреуін кетіріп салдың ғой. Арманды ойланып айту керек. Мен бүгін бір қызға ғашық болып қалдым. Бірақ оның әкесі мен кедей болған үшін маған бермейді. Маған бай болу керек. Саған ақша керек қой. Ал сенде жиын бар. Ал жиынның жақсы таныстары бар. Несие беретін? 1 жылға, 2 жылға? Несие алмаймын мен. Мен қазақпын. Онсыз да 3 несием бар. Одан да мені Jasmin'нің сарайына жеткіз. Дәл солай үшеуі жолға аттанды. Сарайға Jasmin'ді іздеп барады. Сарайға жеткен соң шаршап шалдығып, Jasmin'нің алдына құлап қалады. Aladin? Jasmin? Aladin? Jasmin, мен саған бір сұрақ қойғым келген. You beautiful деген сөздің қазақшасы қалай? Сен әдемісің? Рахмет. Aladin, сен бұнда не істеп жүрсің? Әкем екеумізді көрсе, көріп қояды. keli жатыр. Қай жақтан келе жатыр екен? Мына жақтан келе жатырмын. Тұтқынға алыңдар мынаны. Тоқтаңдар, аңғарыңдар, человек паук. Қайда қарап тұрсыңдар, тұтқынға алыңдар деймін сендерге. Біздің сарайда не істеп жүрсің? Мен сіздің қызды жақсы көрем. Неме? Мен сіздің қызды жақсы көрем. Микрофон беріңдер мынаған. Мен сіздің қызды жақсы көрем деймін. Сен мен қызымды жақсы көрсең де мен саған қызымды бермеймін. Өйткені сен қазақсың. Қазақ емеспін деп айт. Қазақ емеспін. Қалай дәлелдейсің? Нан ұрсың. Жарайды, сендім. Есінде болсын, мен қызымды тек бай жігітке берем. Мен баймын. Және де түрі біраз әдемі жігітке берем. Мен баймын. Сен қанша бай болсаң да менің қызымды бақытты қыла алмайсың. Бақытты қыла алам. Бақытты қыла алмайсың. Бақытты қыла алам. Әке, ашуланбаңызшы. Ашулансаңыз сіздің жүрегіңіз ауырады ғой. О немесіме сал жер. Аладин, бір неместі істеңізші. Мен не істеймін, қолымнан ештеңе келмейді ғой. Аладин, үшінші тілегім бар. Төртінші тілегім мен адам ауырып жатыр мында. Аладин. Жиннан үшінші тілегім кім? Мен үшінші тілегім Жасминнің әкесін емді. Көрдіңіз бе әке, Аладин мен бақытты қылды. Жарайды қызым, сен бақытты болсаң, мен келісімді беремін. Дәл солай Аладин мен Жасмин. Қазақстанда барлығы тек қана қазақша сөйлегенге дейін. Қазақстан футбол құрамасы әлем чемпионы болғанға дейін. Жалпы айтқанда мәңгілік бақытты өмір сүріпті.